Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Жаңа облыс басшысы жұмысына кірісті. Аймақ әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков бүгін әкімшілік аппаратын өткізді. Бүгін Қазақстан полициясына 22 жыл толып отыр. Қарағанды құлап қалуға шақ қалды. Жаңа облыс басшысы жұмысына кірісті. Аймақ әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков бүгін әкімшілік аппаратын өткізді. Онда білім бөлімі мен денсаулық сақтау басқармасы басшыларының есебін тыңдап, ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысымен танысты. Сонымен қатар жиынға аймақтардағы аудан қала әкімдері онлайн режимде қатысып, барлық мәселелер жан-жақты талқыланды. Жиын облыс әкімі Нұрмұхамбет Абдыбековтың 15 жылдан аса үкімет органдарында жұмыс жасап келе жатқан азаматтарды үздік мемлекеттік қызметші белгісімен марапаттаудан басталды. Сонымен қатар облыс басшысы барша мекеме басшыларын полиция күніне арналған мерекелік кешке бір адамдай атсалысуға шақырды. Мемлекет басшысымен 23 маусым мереке ретінде бекітіліп, және мемлекеттік қызметшінің күні болып жарияланды. Аппараттық жиналысты бастамас бұрын мен облыстың барлық мемлекеттік қызметшілерін осы мерекемен құттықтағым келеді. Облысымызда 2-6 маусым аралығында ұлттық бірыңғай тестілеу өткізіліп, талай жас өмірлік бағыт бағдарын айқындады. Биылғы сынақ өткен жылмен салыстырғанда орташа есеп 2 балға жоғарылып, республика көлемінде 10-шы орынға жайғасыпты. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков тестілеу кезінде орын алған келеңсіздіктер бойынша Жаңарқа Приозерск қаласы басшыларына сөгіс айтып, аудандық білім басшыларының жұмысын қатаң бақылауға алатынын жеткізді. Здесь мелочи нет. Речь идет о судьбе этих ребят, которые доверили свое будущее в ваши руки. Родители их не доверили. А вы спустя рукава смотрите на их это будущее. Давайте, им надо помогать, как двигаться в жизни. Отдельно тоже ваш вопрос рассмотрим в этом направлении. Если есть необходимость, будем делать соответствующие выводы. Понятно? Тұқпырыңғай тестілеуді екі оқушы тапсыру залынан қуылған. Ең жоғарғы бал 123 болса, төменгі көрсеткіш 21 пайды құраған. Асхат Аймағамбетов келесі жылғы тестілеуге дайындықты бүгіннен бастап жатқандығын айтты. Сонымен қатар мектептердегі интернет желісі жылдамдығына Қазақ телеком мекемесінің мүмкіндігі жетпейтінін алға басты. Биылғы жылы тестілеу өз нәтижесін берді. Келесі жылғы сынақта сан мен сапаны арттыру басты міндетіміз. Мектептерде интернет желісінің жылдамдығын арттыруда қажет. Қазақ телекомның 256-512 секунд жылдамдығына мүмкіндігі жетпейді. Теле 2, Далаком интернет желілерімен келісім жасап жатырмыз. Барлық мәселе өз шешімін таппақ. Жиында қарастырылған келесі мәселе адам өмірінің ұзақтығы мен орташа жас көлемін ұлғайту жолдары. 2014-2016 жылдарға арналған денсаулық сақтау мемлекеттік бағдарлама төңірегінде 2015 жылғы орташа жасты 70-ке жеткізу болып отыр. Онкология қызметіне былтырғы жылы 478 миллион теңге бөлінсе, биылғы жылғы құрал жабдықтармен қамтамасыз етуге 1,35 миллиард теңге жұмсалып отыр. В январе текущего года заключен меморандум о достижении целевых показателей и конечных результатов деятельности в области здравоохранения на 2014-2016 года. Основным конечным индикатором данного меморандума, как и государственной программы «Саламатты Казахстан», является ожидаемая продолжительность жизни, на которую, в свою очередь, оказывают влияние ряд факторов, а именно социальный уровень жизни, качество оказываемой медицинской помощи. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков барлық мекеме басшыларына алға қойылған мақсат міндеттердің орындалуын тапсырды. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Кауқар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қазақстан полициясына 22 жыл толып отыр. Айтулы күнді Кеншілер қаласының тәртібі тастай полиция қызметкерлері де атап өтті. Ішкі істер департаменті қызметкерлерінің кәсіби мерекесімен құттықтауға облыс әкімі арнайы қатысты. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Абдыбеков полиция қызметкерлерінің атқарған еңбектеріне зор алғысын білдірді. Құрметті әріптестер, полиция органдарында қызмет істеу әрбір азамат үшін үлкен абырой. Жауапкершілік жүгі де ауыр. Сын сағаттарда адам өмірін арашалап қалу үшін қауіп қатерге бас тігетін кездерді аз емес. Бірақ соған қарамастан,
сіздер өз міндеттеріңізді мүлтіксіз орындап, қоғамдық тәртіппен қауіпсіздікті қамтамасыз етіп келесіздер. Сондықтан адал қызметтеріңіз үшін баршаңызға зор алғысымды білдіргім келеді. Сонымен қатар облыс басшысы құқық қорғау органдарының қызметкерлерімен ардагерлерді мадақтау қағыздарымен марапаттады. Ал Октябрь полициясы бөлімінің басшысы бұл күні бейбіт уақытта қазақстандықтардың тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін өз өмірлерін құрбан еткендерге құрмет көрсету күні болып саналатынын тілге тиек етті. Барша полиция қызметкерлерін төл мерекелерімен құттықтай отырып, аспандары ашық, еңбектері жемісті болсын демекпін. Ал ардагерлерімізге жанұядағы бақытты, ең бастысы дендерінің саулығын тілеймін. Аталған кездесу құқық қорғау қызметкерлеріне арналған концерттік бағдарламамен жалғасын тауып, кеш соңында Ішкі істер департаменті басшысының атынан ардагерлер кеңесіне және қызмет барысында қаза тапқандардың отбасыларына бағалы сыйлықтар табысталды. Айман Сағатай, Олжас Қаббас, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлер күні. Бұл дата 2013 жылдың 90 айында елбасының жарлығымен бекітілген болатын. Осы шара аясында қаламызда алғашқы рет облыс көлемінде жас мемлекет қызметкерлерге арналған форум өтті. Оған 35-44 жылдар бойы еліне адал қызмет етіп келе жатқан үздік мемлекет қызметкері төсбелгілерінің иегерлері де қатысты. Облысымызда мемлекеттік қызметкерлер күнін алғаш атап өту жиынында жастар саясаты жөніндегі басқармамен Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік істер агенттігі департаментінің бірігуінің арқасында жүзеге асып отыр. Аталмыш форумға жас мемлекет қызметкерлері қатысты. Кездесуде қаламыздың мемлекет саласындағы майталмандарын құрмет грамоталарымен марапаттады. Сонымен қатар болашақ ұрпаққа өнеге өсиеті мол, жылдар бойы халқына еңбек еткен аға буындар да өз тарапынан ақ тілектерін жолдады. Сіздердің енді өмірдеріңіз алда, әрқашанда осы біздің Қазақстанымыздың болашағын көркейтуге, Қазақстанды әлемде дамытуға, елбасы бәрімізді алдымызға қойған мақсат, оның ішінде жастарды алдын қойған мақсатқа, оның ішінде мемлекеттік қызметшілердің алдын қойған мақсатқа абыроймен осы жастық жігермен жетулеріңізге тілектеспін. Жиында мемлекеттік істер агенттігі департаментінің Қарағанды облысы бойынша басшысы Хайыржан Тоқышев мемлекеттік қызметкерлердің қоғамдағы рөлін және еңбек жолындағы түрлі асулардан өту қажеттілігін ашық айтып, форумның мақсатына тоқтала кетті. Негізгі мақсатымыз жастарға үлкендердің үлгісін көрсету, таза адал жұмысты деген ақыл кеңесімізді беру, әрқашанда мемлекет қызметте жұмысты бұл халық пен қоғамның ерекше сенім екенін ұмытпау туралы насихат жұмысын жүргіздік. Мен ойлаймын, осындай форумдар өткізсек, болашақта жастар алдындағы ардагерлердің жеткен асуларын көріп, адал да мүлтіксіз қызмет істетті деп ойлаймын. Бүгінгі таңда мемлекет аясында қызмет жасайтын жастар саны артып келеді. Оларға қажетті жағдайлар қарастырылып, жүзеге асырылып жатыр. Осы ретте мемлекеттік бағдарламамен беріліп жатқан баспаналар тілге тиек етілді. Жастар саясаты жөніндегі басқарма жетекшісінің қолдауымен өткен бұл отырыстың мақсаты өте зор, дейді Мирас Жәнібекұлы. Бүгін біз алғашқы рет мемлекеттік қызметшілердің форумын өткіздік. Шынында да бұл форумның негізгі мақсаты осы мемлекеттік қызметтің имиджін көтеру. Бүгінгі таңда Қарағанды облысында 7000-ға жуық мемлекеттік қызмет істесе, оның 1700-і осы 29 жасқа шейін мемлекеттік қызметкерлер. Шынында да бүгінгі таңда жастар арасында мемлекеттік қызметтің рөлі өте жоғары. Жастар көптеп мемлекеттік қызметке келуде. Жоғарғы оқу орындарының 5-ші курс студенттері мемлекеттік қызметкер мектебін үздік бітіргендеріне дән риза. Гүлім Әбілғазинаның мамандығы педагогика және психология мамандығы. Екі апта бойы мемлекеттік мекемелерге тәжірибе алмасқан. Болашақта ол мемлекет қызметкері болуды армандауда. Егер де мүмкіндік туып жатса, мемлекеттік қызметкер жаңағы болашақта ой бар, әрине, себебі мемлекетке неге адал қызмет етпеске, мемлекеттің дамуына неге үлес қоспасқа,
Сол үшін яғни жұмыс істеуге дайынмын. Облысымыз бойынша былтыр 7 қызметкер үздік мемлекеттік қызметкер атағын ие болса, биыл үш адам аталмыш құрмет иегері атанды. 44 жылдық еңбек өтілі бар Рымбала Орынбекова, Құралай Бекмағанбетова мен Бекет Қосшығыловтар аталмыш сала бойынша көш бастап келеді. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. 23 маусым мемлекеттік қызметкер күні. Елбасының жарлығымен ағымдағы жылы ресми мереке елімізде тұңғыш рет атап өтілуде. Облыстық әділет департаменті Ахаж бөлімінде студенттерге мемлекеттік қызметкердің міндетін түсіндіріп, мұрағаттағы құжаттармен таныстырды. Қазақстанда 90 мыңнан астам мемлекеттік қызметкер бар. Президенттің нұсқауымен мемлекеттік қызмет жетілдіріліп, мемлекеттік мүдде патриоттық тәрбие жолға қойылуда. 75 жылдық тарихы бар Қарағанды облыстық Ахаж бөлімінің мамандары да болашақ елімізге қызмет жасайтын білімгерлер мен жас мамандар шақырып, арнайы шара ұйымдастырды. Бүгін мемлекеттік қызметкер күні Қазақстанда бірінші рет тойлап жатырмыз. Бүгінгі күнді біз Ахаж қызметкері осы жерде жастарды шақырып, түгел жұмысты түгел көрсетеміз. Болашақ мемлекеттік қызметкерлер мұрағатты аралап қаншама жылдар бойы тұрып сарғайған мәліметтерімен қоса мекеменің электронды базасында құжаттармен танысты. Онда Ахаж бөліміндегі салтанатты рәсімдер, мемлекеттік қызметкерлердің ант қабылдауы сияқты әртүрлі шаралардың деректері сақталған. Танымы терең жастардың қызығушылығы да ерекше. Мемлекеттік қызметкерлердің мерекелер тойлану үстінде біз осыны көріп қызықты біз келешекте осы жерде жұмыс істеуге жұмыс істегіміз кеп елімізге еңбегімізді сіңіреміз деген ойдамыз. Бүгінгі және мемлекеттік қызметкерлерді мерекелермен шын жүректен құттықтаймыз. Жастар елдің ертеңі, жастар мемлекеттің тірегі, ел ертеңінің біліктілігі жоғары маман, патриот болып қалыптасуына осында игі шаралар үлкен мүмкіндік болса, жас өркеннің өз саласын жетік меңгеруі мемлекетіміздің дамуына да ықпал жасамақ дейді ұйымдастырушылар. Жанабек Нарып, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды құлап қалуға шақ қалды. Облыстың Абай ауданынан 7 шақырым жерде магнитудасы 4.8 балдық жер сілкінісі тіркелді. Жерасты дүмпуінің эпицентрі Қарағандыдан 26 шақырым, Абай қаласынан 7 шақырымда байқалған. Ошағы 40 шақырым тереңдікте орналасқан зілзала әсерін қаланың барлық тұрғындары сезінді. Жерасты дүмпуінен оянған кейбір адамдар қорқыныштан сыртқа шығып, бірер уақыт өткенде қайтадан кірген. Мен ұйықтап жаттым, енді сол кезде жаңағыдай сілкіністі сездім, жердің сілкінісін. Содан оянып кеттім, жаңағы ата-аналарым да үйде шу болды. Не болып отыр, не болып отыр деп ойладым. Мүмкін көршілер бір нәрсені құлатып алған шығар деп. Сосын енді туыстарымызға звондадық, сіздер сездіңіздер ма сондай бір нәрсе деп. Сөйтсе жаңағыдай жер сілкінісі болыпты. Жер сілкінісінде енді үйде жаттым екі баламен. Қатты болғанда енді соншалық қатты емес енді. Қозғалды телевизор, компьютерлар.
көршіміз үйін сындырып атқандай болды. Өткен сенбі күні түскі сағат бірлер шамасында болған жер сілкінісі кезінде Тау-кен саласындағы кәсіпорындардағы жұмыстардың тоқтатылмағаны жайлы анықталды. Өйткені ел ішінде Қарағанды маңындағы шахталардың бірі жарылыпты деген қауесет тараған болатын. Ал жерасты дүмпуінің нақты себебін зерттеуге кіріскен құтқарушылар бұл жағдайдың қайталанбайтынын дөп басып айтады. Қарағанды қаласында сондай-ақ 4 балл көрсетті. Соған байланысты Қарағанды облысының төтенше жағдай департаменті мынау бірден тексеріс жұмыстарын бастады. Сейсмология Алматыдағы сейсмология орталығына сұраныс жіберді. Қазіргі таңда жер сілкінісінің қайталанбайтын жайында қағаз келді. Әзірге жер сілкінісінен құлап немесе қирап қалған ғимарат жоқ. Ал сілкіністің нақты себебін сейсмологиялық орталық анықтайтын болады. Өйткені соңғы рет бұндай дүмпу осыдан 20 жыл бұрын болған еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еуропак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында несие алып жылдық өндірісін күшейтті. Тағам өнеркәсібінің ауызсумен өсімдік майын арналған қаптау материалдарын швейцариялық Netstal фирмасының құрылысы арқылы шығаратын көрінеді. Осының арқасында бар жоға 9 жылда аталмыш мекемеде 4 машина іске қосылған. Еуропак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2005 жылы іске қосылған. Ол ауыз суы мен өсімдік майларын қаптайтын пластикалық бөтелке өндіретін көрінеді. Арадан 6 жыл өткен соң аталмыш компания Қазақстанның ілгермелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы шеңберіндегі индустриаландыру картасына енгізілді. Жоба құны 150 миллион теңге. Жылына 23 мың бұйымды шығаруға қауқарлы деп табылған. Сол кездің өзінде бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасына ұсынылған кәсіпорын өнім көлемін 20-30% арттыруды жоспарлаған еді. 2011 жылы біз өз жобамызды бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасына сұндық. Біздің өнімімізді қолдап несиеге қол жеткіздік. Өнеркәсіп орында тұрған 4 құрылғының бірі сол кезде Швейцариядан әкелінген болатын. Бүгінде мұнда шетелден әкелінген 4 техника жұмыс жасайды. Оның үшеуі бөтелке өндірсе, тағы біреуі соларға қақпақ шығаратын көрінеді. Осымен мемлекет тарапынан берілген көмек олар үшін тоқтаған емес. 3 ай бұрын Еуропа компаниясы тағы да бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы шеңберінде қаржылық қолдау тапты. Соның арқасында жұмысшыларының санын 50-ге жеткізіпті. Айта кететіні, мұндағы бас инженер қызметін атқарушы Дмитрий Косманды Швейцарияға оқуға жіберіп, сертификатталған білікті маман. Барлық құрылғылар жаңа болғандықтан оның тілін жақсы білуіміз қажет. Заманауи құрылғылар шетелде өндірілген. Сосын бізде солардың тәжірибесімен алмасқанды жөн санап бардым, көрдім, жақсы үйреніп сертификат алып қайттым. Қазіргі уақытта жас компанияның 5 литрлік ыдыстарына сұраны жоғарылаған. Мекеме ұжымы осымен тоқтамай, бәсекеге қабілетті өнеркәсіп орны боларына сенімдері мол. Тіпті олар шетелге тауар шығаруды да көздеп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Немецкое качество известно во всем мире. Это надежность, это уверенность и безопасность. Но это и высокая цена. Окна Артек – идеальное сочетание максимального комфорта и бережливости. Безупречное немецкое качество по доступной цене. Окна Артек – ваше спокойствие на долгие годы. Артек – окна для жизни. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Қарағандының 80 жылдығына алғаш рет парашютпен секіру спорт түрінен чемпионат өтті. Қалалық турнирге аймағымыздың ең кәсіби экстремалдар жиналды. Балапан аэродромы оларды жексенбі күні қарсы алды. Парашют спортының әскери және түрлі төтенше жағдайларда тәжірибелік маңызы өте зор. Сондықтан еліміздің барлық аймақтарында оны дамытуға ерекше мән беріліп отыр. Біздегі турнирдің мақсаты әуе спортшыларын кеңінен қолдау болса, екінші жағынан шаһарымыздың 80 жылдығына арналып отыр. Оған еліміздің түрлі өңірлерінің авиаклубтары қатысуда. Олардың арасында халықаралық санаттағы тәжірибелі экстремалдармен қатар жастар да бар. Я вас хочу от имени акима города, от имени акимата города Караганды поздравить с открытием торжественных этих соревнований, пожелать всем крепкого спортивного здоровья и успехов. Көкті бағындырған Тоқтар Әубәкіров пен Кеңес одағының батыры Нүркен Әбдіровтің жерлестері турнирде биіктіктен секіріп, белгіленген жерге дәл түсуі керек.
Әуеде қалықтаған парашютшыларға мына көк кілемнің дәл ортасындағы шеңбер 10 теңгенің көлемінде ғана болады екен. Үздіктерді анықтаудан бұрын ұйымдастырушылар алғаш өтіп жатқан турнирдің әрең жүзеге асқанын жасырмады. Первый чемпионат, конечно. Парашют спорт түрінен чемпионат өткізу өте қиынға соқты. Нүркен Абдіровтың кубогы үшін көп жылдар бұрын өткен болатын. Ал бүгінгі мақсат қарағандылықтардың мәртебесін көтеріп дамыту. Оған біз әрқашан өз үлесімізді қоспасақ, қарсы болмасымыз анық. Алғаш өтіп отырған турнирде Балқаш қаласының әскер-әскери патриоттық клубы біріншілікке шықты. Алда аталмыш қалалық жарыстың облыс көлемінде өткізуі жоспарланып отыр. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.